ойдамыз. Әлем елдері қазынасының төбі көрінген соң зауыт фабрикаларын жауып жатыр. Тіпті ақшаны үнемдейміз деп Саркази үкіметінің зейнетақы саясатына араласқан білеміз. Ал бізде шүкір жағдай қалыпты. Бүгін Астанадағы зауыттардың қатары тағы бір нысанмен толықты. Бетон шығаратын жаңа зауыт ашылды. Жобаға миллиондаған доллар аударылды. 139 мың шаршы метр аумақты алып жатқан комбинатта 200-ден астам адам жұмыс істейді. Жаңадан салынған мақсат комбинаты құрылысқа керекті бетон өнімдерін жол тақтасын, баспалдақ және іргетастарды шығарумен айналысады. Қолданылатын материалдардың барлығы қазақтың өз өнімі. Жоба құны 20 миллионға жуық долларды құрайды. Несиенің 60%-ын 9 жылға 9%-лық үстемемен Қазақстанның даму банкі бөліп отыр. Ең бірінші, ең үлкен қаржыландырушы ол Қазақстан даму банкі. Бұл 12 миллион доллар. Тағы бір қаржыландырушы ол Цесна корпорациясы. Бұл 5 миллиондай доллар бөліп отыр. Және де Найза құрылыс корпорациясы шамасы бір 3 миллиондай доллар осы зауыт құрастыру үшін беріліп отыр. Нысан 139 мың шаршы метр аумақты алып жатыр. Зауыттағы технологияның көбісі шетелден әкелінген. Сондықтан шығарылатын өнімдердің сапасы жоғары болады дейді мамандар. ИПС МГ-4 деп аталатын нақ құрылғының көмегімен шығарылған өнімнің сапасы тексеріледі. Ол үшін аппаратты діңгектің үстіне қойып, мына арнайы тетікті 15 рет бассаңыз болғаны нәтижені экран бетінен көре аласыздар. Егер өнімнің сапасы нашар болып шықса, оны қайта өңдеуден өткізу керек. Мына лаборатория сонымен айналысады. Комбинаттағы жұмыстың бәрі автоматтандырылған, оның барысын екінші қабатта арнайы мамандар бақылап отырады. Барлық бетон линияларына бетон жасайтын осы жер, бұның бәрі автоматтандырылған. Осы компьютерда әр бетонның өзінің маркасының формуласы бар. Сол формула қарап өзі жасайды. Комбинаттың ашылуының арқасында 200-ден астам адам жұмыспен қамтылды. Қызметкерлер үш ауысыммен жұмыс істейді. Бақытжан Омаров, Мұрат Байгереев, Ұлттық арна.